Енді адамның өзін жақсы көру, жек көру деген мәселеге келген кезде ғұламаларымыз айтады, негізі бұл жерде жақсы көру, жек көру адамның өзіне болмайды дейді. Адамның бойындағы сипатқа болады дейді. Адамның бойындағы сипатқа болады. Және одан кейін бұл жерде есепке алынатын негізгі нәрсе, енді біз болашақты білмейміз, болашақта қалай болатынын, бірақ негізгі есепке алынатын нәрсе бұл адамның соңғы жағдайы. Адамның соңғы жағдайы. Ол адамның соңғы жағдайы қалай болады? Қазір ол адам жақсы болуы мүмкін, бірақ ертең жаман адамға айналады. Қазір ол адам жаман адам болуы мүмкін, ертең жақсы адамға айналады. Имам Қортуби рахимахулла өзінің тәфсірінде осы Алланың жалпы адамның соңғы жағдайы есепке алынады деген мәселені айтқан кезде ол кісі мынандай жақсы сөз айтады. Алла Тағала ібілісті Аллаға құлшылық жасап, періштелердің арасында жүрген кезінде жек көретін дейді. Алла Тағала ібілісті жек көретін дейді. Неге? Өйткені Аллаһу субханаһу ва тааля оның кім болатынын, кімге айналатынын және қандай халде өлетінін біледі. Алла Тағала Умар радиаллаһу анһуды кәпір кезінде жақсы көретін дейді. Өйткені Алла Тағала оның кім болатынын, қандай адамға айналатынын біледі дейді. Адамның негізгі есепке алынатын жағдайы ол соңғы жағдайы. Сол үшін де бір адам жақсы жүрсе, ол жақсы өледі деген сөз емес. Бір адам жаман болып жүрсе, ол адам сол халде өледі деген сөз емес. Сира кітаптарын оқып отыратын болсаңыздар, сира кітаптарында Умар радиаллаху анхудың исламнан алдын қатты болғандығы, мінезінің дөрекі болғандығы айтылады. Және кейбір адамдар соған қарап, Умар радиаллаху анхуге баға беріп, Умардың есегі мұсылман болса да өзі мұсылман болмайды ау деген осындай сөзді айтқан. Бірақ Умар радиаллаху анху исламдағы үшінші адамға айналды. Пайғамбарымыздан кейін Абу Бәкір радиаллаху анху, Абу Бәкір радиаллаху анхудан кейін Умар радиаллаху анху. Ол кісі сондай әділетті адамға айналды, керемет тақуа. Қазіргі де мұсылмандар ол кісінің істерін мақтанышпен айтады. Умар радиаллаху анху былай істеген, былай істеген деп. Сол үшін де жалпы біз адамның бойындағы сипат үшін сол сипатты жалпы жек көреміз. Бірақ ол адамның өзінің ертеңгі халі қандай болады, Аллаху алам. Біз ол адам үшін хидаят тілейміз, ол адам үшін дұға жасаймыз. Және тағы бір ол жерде айта кететін нәрсе, жалпы кейбіреулер Алла үшін жақсы көру, Алла үшін жек көру деген мәселені тәкаппарлықпен шатыстырып алады. Алла үшін жек көру деген кезде оны төмен қойып, өзін жоғары қойып, жоғарыдан қарап тұрады. Яғни өзін артық көріп тұрады. Негізінде бұл нәрсе дұрыс емес. Бұл нәрсе дұрыс емес. Өйткені есепке алынатын нәрсе бұл адамның соңғы жағдайы. Сіздің соңғы жағдайыңыз қалай болады? Оның соңғы жағдайы қандай болады? Аллаху алам. Сол үшін де, яғни мен кәпірден артықпын, тура сол жағдайда қазір мен артықпын деп айта алмайсыз, себебі оның соңы қалай болатынын бір Алла біледі, сіздің соңыңыз қалай болатынын бір Алла біледі.